Мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бастарынасында. Тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын ұтырғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалауму алейкум. Нысфым Нартай, әкем Аталбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Қазақстанда әр үшінші отбасы ажырасып жатыр. Оған не себеп? Жас отбасыларды сақтап қалу үшін не істеуіміз керек? Мен Азамат Бейбітұлы осы сұрақтарға жауап іздеп көрдім. Ажырасудың сансыз салдарын салмақтап жүрміз бе? Кеулеген кеселді кес-кестеудің жолы қайса, анығы сәлден кейін. Ажырасқаннан кейін әйел адамның құқығы қалай сақталады? Ер адамнан қандай шағымдар түсуі мүмкін? Азаматтық некеге қандай адамдар барады? Бұл жайында мен Мақпал Сержанқызы толырақ жеткіземін. Аңдатпа айтылар тақырыптың атанға жүк болатынын аңғартты. Бүгін ақсақалының бір ауыз сөзі еліңді күйеу анасының, бір ауыз сөзі келінді тәрбиелеген қазақ отбасының шайқалған шаңырағы туралы айтамыз. Аулада болатын айқайды жұртқа жария ету қаншалықты қажет деген сауал сынсыл кеуделерге күмпетуі мүмкін. Рас, қосылу мен кетісу әркімнің өз шаруасы. Турасынан таратсаң, бірақ сол шаруа шатқаяқтап, бас қосқан жұптардың жартысынан астамы ажырасып жатса, бұл ұлттық трагедияға айналады. Бұл тұста сенікі, менікі, оныкі деп сиырдың бүйрегінде бөлшектену болашақтан үміті бар әлеуметтің әрекеті емес. Ендеше ажырасудың себебі мен салдарын кәрі қыз бен сұр бойдаққа қатысты айтылмай қалғанын, тірі жетімдердің санаға салғанын, анық ақпараттың шекпеніне орап қарапайым қарашаға қайтарайық. Мәселе әдеттегідей тікелей эфирде. Нұр Сұлтан қаласындағы уақыт дәл қазір сағатқа қараймыз. 20:02. Әйел жесір, бала жетім, әке жалғызбасты болған қоғамды қазіргінің құндылығы саналатын дамыған экономика мен теңдессіз тендерлермен құрдымнан құтқара алмаймыз. Егер қаржылық қуат қана қоғамның құндылығын сақтайтын болса, азуын айға білеген Біріккен Ұлттар Ұйымы әлем елдеріндегі ажырасу көрсеткішін көзге шығып көрсетіп дабыл қақпас еді. Таяқтың бір ұшы бізге де тиеді. Қазір Қазақстандағы некенің 40% ажырасумен аяқталады. Біріккен Ұлттар Ұйымының Қазақстандағы популяция саласындағы қоры зерттеу жасады. Нәтижесін естігенде естен тана жаздайсың. 5 жылда республика бойынша үйлену саны 18%-ға азайған, ал ажырасу 40%-ға жеткен. Демек, бізде шаңырақ көтеруге тырысқандардан шаңырағын шайқағандар екі есе көп. 6 жасар баласын ашамайға мінгізіп, 60-тағы ақсақалын аттан түсірмеген қазақтың қазіргі ұрпағы қай тұста қателік жіберді. Қазақстанда тұратын жұптар осы өмірге алайық, отты жағып, жар-жар деудің орнына топты жарып, соттың табалдырғын тоздырып жүр. Мұнысы несі? Себебін Азамат Бейбітұлы біледі, осы аптада зерттеді, мінекей тікелей эфирге қосылды. Ал, мәлімет өзіңнен болсын, Азамат. Шап! Нартай, ажырасудың себептері өте көп. Мамандар арнайы сауалнама жүргізген екен. Сонда осы нақты себептер сізге айтылған. Режиссерлер кесте ұсынса, мен сол кестедегі себептерді рет-ретімен оқып берейін. Ерлі зайыптылардың біреуінің маскүнемдігі, нашақорлығы, немесе жаңағы құмар ойынға кіріп кетуі, одан кейін отбасындағы зорлық, зомбылық, тағы опасыздық дегенде міне себептер тізімде бар екен. Ерлі зайыптылардың біреуінің ауруы, баланың болмауы, тіпті кейде махаббаттың болмауы деген сияқты себептер міне көрсетіліп тұр. Ең қызығы, біздің қоғамда көп кездесетін, көп талқыланатын жаңағы баспананың болмауы, немесе ата-ененің араласуы деген сияқты себептер бұл сауалнамада аз көрсетілген екен. Бірақ бұл сауалнаманың көрсеткіші, нәтижесі, ал сарапшылардың пікірі мүлде басқаша. Қазіргі заманда бақытты болып өмір сүргісі келеді. Сол себептен мен егер ол отбасынан бақытты сезін алмасам, мен 40 түрлі нәрсені сылтау қылам. Мен енеміз ортамызға түсті, жаңағы қаражаттың жоқ болғаны, пәтеріміз жоқ болып жалдап жүрдік, ол жұмыс таппады, айтты, бүйтті. Бұның барлығы тармақталып кететін сылтаулар.
бұрынғы кезде бірінші орынға қоғамға қызмет ету қойылған, сондықтан ол отбасың сенің бар болса, қоғамдағы сенің беделің де бар еді. Рас, қазіргі кезде отбасымен емес жеке дара бақыт іздейтіндер көбейіп кеткен. Оның үсте әлеуметтік желіде жұрттың өмірі ғажап болып көрінеді. Виртуалды әлемде бәрі мінсіз. Соны күнде көріп жүрген жас жұбайлар өздерінің өмірлеріне көңіл толмай, аралары суи береді. Статистика бойынша отбасылық өмірдің әуелгі 3-4 жылында ажырасып кететіндер көп екен. Анығы сол, сананы тұрмыс билеген заманда материалдық жағдай бірінші кезектен түспей тұр. Ажырасудың басты себептері кінә қояды, бұның машинасы жоқ, бұның үйі жоқ, бұл табысты аз табады деген сияқты әңгімелескен. Қарағым ау, Москва бір күнде қаланбаған, бүгін аз тапса ертең көбейтеді, сондықтан сен оған неге шыдасаң? Шығады қисық үйден қисық түтін. Рас, тәрбие ғазиз түзу болмаса, отбасылық институттың иммунитеті болмаса, саналы ұрпақ та болмайды. Бұрын екі жастың арасында ұрыс керіс бола қалған кезде ағайын туыс ымыраға шақырып, сабырға келтіріп, отбасын сақтап қалудың жолын табатын, қазір керісінше отқа май құйып, істі одан әрі ушықтыратындар көп. Өйткені ашығын айту керек, қазақ қоғамында ажырасу қалыпты, үйреншікті жағдайға айналып бара жатыр. Әйел баласының құқығы деп оны іздеудің қажеті жоқ. Ата бабам, әжелеріміз баласын ойлаған, отбасын ойлаған, келешегін ойлаған, татулықты ойлаған, абысындықты ойлаған. Әйел деген сөздің ауқымы өте жоғары, бірақ өкініш қорай, шеттен шығып кететін жас келіндер көп қазір. Ажырасқан жағдайда балалардың 90% анасымен қалады екен, ал оларға өтеліп берілетін алимент мөлшері заңмен бекітіледі. Ай сайын бір балаға ата-анасының еңбек ақысының және өзге табысының 1/4, екі балаға 1/3, ал 3 және одан да көп балаға ата-анасының табысының жартысы төленеді. Бұл ретте мамандар кей жұптар ажырасуды бизнес қылып алғанын айтады. Заң жүзінде ажырасып, бірақ өмірде бірге тұра беретіндер бар. Көмектерді алады, немесе үйдің кезегіне тұрады деген. Шын мәнінде бұлар енді бір ғана жоғары жағын, материалдық жағын ғана ойлап тұр да, мысалы отбасылар. Отбасыл деген бағана айттым ғой, киелі қасиетті ұғым деп. Балалардың әрі қарай өтірікке, жалғандыққа тәрбиелеп жатқанын ойламайды. Қазір жалақысы жоғары азаматқа тиіп алып, кейін ажырасып, соңында қыруар әлеметтің бүйірін жылдап сорғысы келетін бекештері бар екен. Немесе, ауқатта елге үйленіп, жатып жер атанудан арланбайтын жігіттерді жетіп жығылады. Бүгінгі неке сезіммен емес, сандармен өлшенетіндей. Отбасылық өмір барысында компромиске бару деген нәрсені көп адам қазір түсінбейді. Себебі тек қана мен болуым керек, мен ғана тұлға болуым керек деген нәрселер басында, ал соның ар жағында мен дегеннің артында да біз деген ұғымның бар екендігін бізге үйретіп жатқан жоқ. Жапалақты таспен ұрсаң да жапалақ өледі, жапалақпен тас тұрсаң да жапалақ өледі. Мұндайда сорлайтын балалар ғана. Жетімдік ұлт ағзасындағы жегінің бірі. Ал ата-аналар сол жауапкершілікті сезінбей, жеке басты күйттеп, сиырдың бүйрегінде бөлек-бөлек бөлініп жатыр. Қорыта айтқанда, көп жағдайда ажырасу тығырықтан шығудың жолы емес, ажырасу баланың тағдырын тауқыметке апарып жығу сияқты. Азамат Бейбітұлы, Олжас Берікбай, мәселе. Ат сүрініп болғанша ақыл тапқан қазақтың ақшаға сатылмайтын, құндылығы құймалтынан қымбат тектілігін бүгін бүтіндей жоғалта қалдық деуге ауыз бармайды. Бірақ жасанды интеллект жерді жайлап, адамдар айға көшуді армандап жүргенде, адамдық деген шынайы, ақысыз бірақ ақылмен келетін қасиет жыл санап бізден жырақтап бара жатқандай. Отбасы институты туралы сөйлесек, жанардың алды жасаурап сала береді. Әріге бармайық. 2020 жылдың 6 айында Қазақстанда 12 мың жұп ажырасқан. Ең көп Алматыда 1655, кейін Алматы облысы 1507, үшінші орында Қарағанды, ода да 1507 отбасы бұзылған. Сәл қазбаласақ тіптен шошынып шығамыз. 2019 жылы Қазақстанда тіркелген некелердің 43% бұзылған. Сандарды статистика деп келтіре беруге болады. Бірақ әрісін ойласаң, тірі жетім бала, жесір әйел, қамыққан әке, үмітінің күлі көкке ұшқан ата-ана. Тізім тым ұзақ. Әрине, мұндайда ажырасуды әлеуметтік жағдайға тіреп тастайтын пысықтар табылады. Бірақ бәрі ақшаға қарап тұрса, ең бай мемлекеттердің бірі Люксембургтегі отбасылардың 87% неге ажырасып кетеді? Испаниялық жанұялардың 65%, франциялық ерлі-зайыптылардың 55% неге шаңырақтарының ортасына
түсірет. Мүмкін материалдық жағдай деп қақсай бермей, мәселенің басқа тұсына көз салған дұрыс шығар. Салдары туралы төгіп айтсақ, адамдар ажырасудан айынып қалар деп Еркін Съезұлына тізгінді берейік, қазір тікелей эфирге қосамыз. Ал Еркін, тізгін өзіңде, адамдар ажырасқаннан кейін оның салдары не болады? Түсіндірші. Е, қайырлы кеш, Нартай. Ажырасудың себептерін жіліктеп айтып келдік қой осы уақытқа дейін. Ал салдарын салмақтауға келгенде салғырттық танытатын жасырын емес. Осы ретте ажырасуды азайту бойынша халықаралық тәжірибені тізбектесем, мәселен, Сингапур, Оңтүстік Корея, Швеция сияқты елдерде жастар эмоциямен шешім шығармас үшін бір жылға дейін салқындату кезеңін енгізеді екен. Ал Италияда ерлі зайыптыларға 2,5 жылға дейін бөлек тұруларына мүмкіндік беріледі. Ал ажырасу көрсеткіші ең төмен Вьетнамда некені бұзғандар 500 бен 1000 доллары аралығында айыппұлар қалайды. Үйге әкеліп тастап кете салды. Ешқандай көмек қолын ұшын созған жоқ. Әкешім орта отбасынан болғаннан кейін оларға да қиын, маған да қиын. Көп стрессте болдым, көп жылайтынмын. Атын атап түрін түстемеуді өтінген кейіпкеріміздің ажырасқанына 6 жыл болса да салдарымен сабылуда. Сол себепті мамандар ерлі зайыптылар екіге кеткен соң кемі 3 жыл әлеуметтік қолдау көрсетпесе шырғалаңнан шығуы қиын дейді. 3 жылда жаңа бала мен анасы көп қиындықтарды бастан кешіреді. Мысалы, тұрғылықты жері болмауы мүмкін, жұмыспен байланысты, эмоционалдық жағдайына байланысты. Сондықтан да үш жылға дейін оларға көмек көрсеткен дұрыс мемлекет тарапынан. Мысалы, дағдарыс орталықтарынан бөлек жергілікті жаңағы мекемелер. Шаңырақтың шайқалуы ең әуелі балаға ауыр соққы болып дейді. Ажырасу тіптен бейсаналы түрде балаға беріледі екен. Яғни кез келген күрделі сәтте ажырасып кету мәселенің шешімі ретінде санасына орнығып, өз отбасын оңай тастап кететін көрінеді. Мәселен, отбасы институтын зерттеу орталығы ажырасудан алдыңғы орында тұрған Алматы, Қарағанды, Нұрсұлтан, Павлодар қалаларында ажырасқан 60 ерлі зайыптыға терең талдау жүргізіп, салдары мен зардабын шамалаған. Көптеген респонденттер сауалнамаға жауап берген, бұлар бірінші депрессияны бірінші кезекке қойды. Сосын салмақтың түсіруі, ал кейбіреулер кесінше салмақ қосады екен. Одан кейінгі бұл жаңағы жүйкенің тозуы, кәсіп ашып, материалдық жағы жоғарылап кеткендер де бар. Ал екінші респонденттер жаңағы жеке кәсіпкерліктері бар, жұмыс істеген азаматтар сол депрессияның салдарынан бұл жаңағы материалдық жағдайын төмендетіп алған. Еңбек өнімділігі нашарлап кеткен. Қазақстандықтардың дені отбасы құндылығын қадірлейді. Дегенмен біздегі отбасы институты жаһандану жағдайында біршама фактордың әсерінен өзгеріске түсіп, құндылық құлдырап барады. Мысалы, оңтүстікте әрбір төртінші неке бұзылатын болса, солтүстікте әрбір екінші отбасы ойран болады. Ықылым заманнан ұрпақ өрбітіп, көбеюді өсиет еткен салт-дәстүрімізді ұстануға не кедергі? Бәрін әлеуметтік жағдайға сілтей салу қисынды ма? Біздіңше өте маңызды проблеманың терең түбірі жастардың тәрбиесінде, олардың ортасына байланысты сияқты. Ажырасу кезінде ең көп зардап шегетін балалар екендігі шындық. Толық емес отбасы да толыққанды бозбаламен бойжеткен тәрбиелеу де оңай болмас. Мемлекетке түсетін ауырлығы көп деп айтуға болады. Материалдық, мысалы, әлеуметтік қолдау оларға, зейнетақы тағайындау, оларға үй беру мәселесі, баспана беру мәселесі, оларға, мысалы, мектептерде тегін тамақ беру, киіммен қамтамасыз ету, оларды, мысалы, үйге кезекке қою, осылардың барлығы бұл үлкен мемлекет үшін жұмыс деп айтуға болады. Арасы соған екі жасты байлап ұстау мүмкін емес, алайда өркениеті өрге өрмелеген елдердің өзіндік тәсілі бар екен. Ажырасу үшін мың ойланып бір шешімге келген дұрыс. Өйткені әр арыздың ақысы қалтаға салмақ, ал біздегі ажырасу құны 875 теңге ғана. 30% болды месячный расчетный показательдің. Сонда қыз қарағанда қазір сол арызды бере береді жастарды. Бүгін ЗАГС-қа түседі, бір жылдан неке бұзамын деп сотқа шабады. Сонда госпошлина аз. АқШ-та, Түркия елдерінде ол қиын процесс болып табылады. Оңай ажырасып кете алмайсыз бір. Отбасылық медиацияны Қазақстанда дамыту керек. Уақыт берді шетелдерде 6 ай ойланып келуге, мысалы 6 айда шетелдіктерде 6 ай ойланып келуге уақыт берді. Сол кезде жаңағы отбасы кезінде психологтар жұмыс істейді. Кеңес алғаннан кейін қайтадан ойланып 6 айда, мысалы 3 айда
қайтадан отбасы қосылуы мүмкін. Екінші жағы бар, бұл бейресми, жаңа неформальный, жаңа ажырасып, құжат тапсыру үшін де ажырасатын фактілер бар. Біз оны мойындауымыз қажет. Мысалы, үй алу жағдайына байланысты, әлеуметтік жеңілдіктерді алуға қатысты. Жаңа ажырасады, бірақ бірге тұрады. Бұл жағдайларды да жаңа қадағалау қажет мемлекет. Өйткені егер де әлеуметтік көмек жоғарылайтын болса, ажырасқан отбасыларға формальды түрде ажырасу көбейіп кетуі де мүмкін. Отбасын дамыту мен қолдаудың 2019-2024 жылдарға арналған жол картасы жобасы бойынша 2023 жылға дейін ажырасу деңгейін 30% төмендету көзделген. Мәжілісмен Дархан Мыңбай бұл үрдісті тежеу үшін ең әуелі мектептер мен жоғары оқу орындарында арнайы сабақтар енгізуді ұсынды. Екінші, ажырасу жағдайында мүдделері мен құқықтары қорғалу үшін отбасындағы балалардың 18 жас аралығында сот ісіне қатысуын қамтамасыз ету қажет. Сот алдындағы отбасылық медиация сарапшыларының жұмысын ынталандыру, ерлі-зайыптылардың татуластыру мерзімін барынша ұзарту, яғни 6 айға дейін созып олардың райынан қайтуына мүмкіндік жасаған жөн. Әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында отбасы құндылықтарын заманауи форматта дәріптейтін ақпаратты видеоконтентті көбейту. Ажырасу белең алғалы жоғарғы сот, отбасылық сот атты қанатқақты жобаны қолға алды. Негізгі мақсат тығырыққа тіреліп күйзеліске түскен жұптың отбасын ойрандамауына ықпал ету, оларға құқықтық, психологиялық тұрғыдан жәрдемдесу. Нәтижесінде жанұя жарасымы сақталады, не болмаса ажырасқан күннің өзінде жақсы қарым-қатынаста қалуға септеседі. Біріншіден біз ажырасу деген мәселені қойғаннан кейін, ажырасудан кейін біраз тағы даулар туады. Мүлікті бөлу, банктегі кредитті жабу, балаларды бөлу, балдар кіммен тұрады, алимент бар. Оның бәрі әр сотта, әр жерде қаралып жататын дауларды бірталай шешіп, сол жерде нүкте қойып, әр сотта, әр соттың табалдырығын аттап жүрмейтіндей қылып, жастарды кішкене сондай бір көмек көрсетіп жатырмыз. Неке мен гауһар тойдың арасында қилы тағдыр бар. Сол себепті тәлім терең тәрбие ғазиз отбасылық институттың иммунитеті болмаса, шаңырақтан шаттық кету бір сәт. Мемлекетте өз-өзін қамтамасыз ете алатын азаматтар мен ел болашағына белсенді ықпал жасайтын отбасыға мұқтаж. Өйткені елдің гүлденуі мен қоғамның өркендеуі жанұя жарастығы мен отбасы татулығында. Еркін Съезұлы, Бауыржан Бүрлібай, Еркін Өмірханұлы, мәселе. Кез келген дүние күйрегенде орнын басатын бастамалардың көлбеңдеп шығатыны анық. Отбасы мәселесінде де сол. Заңды неке бұзылып жатқанда азаматтық неке деген дүние сап ете қалды. Біздің елде де аз емес ондай жұптар. Мұның түбірін талдайық. Алдымен сонда азаматтыққа бел шешкен азаматтар тартынар. Бұрынырақта бірқатар батыс елдеріндегі шіркеу мен мемлекет арасындағы ушыққан дүрдараздық нәтижесінде халық екіге жарылып, азаматтық некеге тұрушылар пайда болды. Бірақ оларды ешкім мойындай қоймапты уағында. Ал Орта Азияға бұл түсінікті орыстар әкелген. Православ діндарларының таратуынша бұрыннан қалыптасқан заңды бұзып, бүйректен сирақ шығарып, ең алғаш азаматтық некеге отырған әйел комиссар Александр Колонтай болған. Рас, жұртты шошытқан сол жолғы неке өте сәтсіз аяқталған көрінеді. Басы бақытсыздықпен басталған дүние артынша адалға айналады деу ақмақтық әрине. Десе де, біздің қоғамда азаматтық некеге тұрушылар бар. Оған не себеп? Заңды түрде некелерін қиюға кім немесе не кедергі? Дәл осы тақырыпты зерттеуді біз Мақпал Сержанқызына тапсырған едік. Қазір тікелей эфирге қосайық. Ендеше Мақпал, тізгін өзіңде. Рахмет, Нартай. Психологтардың пайымдауынша біздің қоғамда отбасын құру және ажырасу мәдениеті мүлдем жоқ. Салдарынан азаматтық неке көбейіп барады. Ал ол дегеніміз еш жауапкершілігі жоқ отбасылық одақ. Дәлелі міне, Нұрсұлтан қаласының өзінде азаматтық некеде тұрған әйелдерден әкелікті анықтау жөнінде сотқа 130-ға жуық арыз түскен. Азаматтық некеге көп жағдайларда самооценкасы төмен әйелдер мен жауапкершілігі төмен ер кісілер құрады. Жарайды, ажырасыпты, келіпті, бір-екі баласы бар екен, уақытша тұра тұрайын, қалай болатынын көрейін,
қатты қиналып кетсем тастап кете салам, қоя салам деген жауапкершілік деңгейі төмен ер кісілер оны әрекетке барады. Ал әйел кісі бір рет ажырасқаннан кейін екінші рет ажырасты деген ат болмасын, ары қарай алып кете алам ба, алып кете алмаймын ба, бір қателік жасап қоямын ба деген қорқумен осы әрекеттерге барады. Сондықтан бұл азаматтық неке бұл жалпы қоғамға қауіп төндіріп тұрған құбылыс. Қазақи тәрбие алған адамдар менің түсінігімде азаматтық некеге бармайды. Себебі қазақи қоғам бізде бір жақты. Не сен үйленесің, не сен тұрмысқа шықпайсың, ажырасасың, болды. Бір орташа нәрсе жоқ. Мысалы бізде азаматтық неке деген бір көбінесе бір өзге ұлттар көбінесе баратын бір құбылыс сияқты болып қабылданады. Бірақ та ол енді әрине дұрыс емес деп есептейміз. Қазір көптеген жастар отбасын құрады, бір жылға жетпейтін уақытта ажырасып кетеді. Оның азаматтық некеден қандай айырмашылығы бар? Азаматтық неке сіз оған қарсыласыңыз, күресіңіз, бұны сіздің біздің балашағамыз бұны енгізеді. Осы арқылы адамдар бірін-бірін жақсырақ танып білетін болады. Сот өкілдері мынадай мәлімет берді. Жыл басталғалы елордада азаматтық некеде тұрған әйелдерден әкелікті анықтау жөнінде 124 арыз түскен. Оның жүзі бойынша іс қозғалып сотта қаралған. Ер адамдар тарапынан мойындамаушылық бар. Соған байланысты көбінесе жаңағы жалғыз тұратын әйелдер, әйел азаматтар бізге осындай әкелікті анықтау және алимент өндіру бойынша жүгінеді. Осы бойынша мысалы міндетті түрде оны сотқа жүгінуге міндетті емес. Егер де жаңағы ер азамат өзі ерікті мойындаса, олар кез келген РАКС бөліміне барып, өздері әкелікті анықтауға мүмкіншіліктері бар. Адамдардың азаматтық некеге баруының басты себебі заңды неке бұзылғаннан кейін көптеген әйелдерде қорқыныш, үрей басым болады. Зерттеулерге сүйенсек, ажырасқан әйелдердің көбі екінші рет тұрмыс құрудан бас тартады. Ер азаматтар екінші рет үйленеді екен, ал әйел азаматтар екінші рет тұрмысқа шықпайды екен. Өйткені олар балаларына басқа біреудің қарағанын, басқа біреудің тәрбиелегенін, немесе басқа біреудің жаңағы ұрысып қарағанын қабылдамайды екен. Сондықтан да олар әйелдер жалғыз тұруға бел буып, көбінесе тұрмысқа шықпай жаңағы азаматтық некеде болғандарын қалайды екен. Бізде ажырасқан ер азамат пен ажырасқан әйел адамның рөлі әртүрлі. Ажырасқан ер азамат айтуы мүмкін, мен ажырастым деп кәдімгі ұялмай мойындап айтады. Әйел адамдар кішкене қысылады, себебі әйел адамдарда бір бізде бір ұлттық код дейміз ба, не дейміз, бір тараптан догма бар бізде. Догма енді былай байдан шыққан. Бізде жаңағы әйелден шыққан еркек деген жоқ қой, бізде байдан шыққан әйел бар. Яғни бір жаман, негативті бір түсінік. Сондықтан да ажырасқан әйелдерге әлдеқайда қиынырақ. Біріккен ұлттар ұйымының дерегі бойынша Қазақстанда пандемия кезінде тұрмыстық зорлық зомбылық көбейген. Жапа шеккен әйелдердің саны 2-3 есеге артқан. Дегенмен психологтардың сөзінше пандемия ер адамдарға да оңай тиген жоқ. Әлеуметтік проблемалармен бас қаққан ер азаматтар тығырыққа тірелсе де оны айтып шағымданбайды. Хош, ақыры екі жұп екі жаққа кеткенде ортада бала кіммен қалады деген мәселе бірінші орынға шығады. Біздің кодекс бар, Қазақстан Республикасының кодексі неке, ерлі зайыптылық және отбасы туралы. Сол кодексте айтылған ата-аналар тең құқықтарға ие болады деп. Тұрғылықты жерін анықтаған жағдайда да сот біріншіден баланың мүддесін қарайды. Оңға келген бала өз пікірін сотта айта алады. Отбасындағы келіспеушілік ерлі зайыптылардың бір-бірінің құқықтарынан бөлек міндеттерін жіті білмеуінен туындап жатады. Болмайтын себеппен ажырасу екі жаққа да абырой әкелмейтін іс. Бір-бірін сыйлай білген, сыйлата білген, қадірін біліп құрмет тұтқан жандардың ғана бақыты баянды болатыны рас. Мақпал Сержанқызы, Олжас Берікбай, Бауыржан Бүрлібай, Еркін Өмірханұлы, мәселе. Өзіміздегі ахуалды айттық, бірақ Қазақстан алыстағы арал емес. Айналамызда өзге мемлекеттер, басқа мәдениеттер бар. Алыс-беріс барыс-келіс болған соң бәрімен аралас-құраласпыз. Яки отбасы институты мәселесінде де үрпиіп бөлек қалмай, адамзатқа ортақ құндылықтарды сақтап қалу жолында зе қосып еңбектенуіміз шарт. Әлемдегі ахуалды мәселенің Бельгиядағы арнайы тілшісі Нұрсұлу Қасымға тапсырған едік, енді дәл қазір міне тікелей эфирге шықты. Нұрсұлу, тізгін өзіңізде. Нұрсұлу?
Қайырлы кеш, Нартай. Қарт құрлықта дәстүрлі отбасы ұғымы келмеске кетіп барады. Еркіндікті қалайтын еуропалықтар соңғы 30 жылда заңды некеден көрі азаматтық некені таңдауға көшкен. Заңды некеде тұрғандар отбасын сақтап қалуға құлықсыз. Статистикаға сүйенсек, еуропалық одақ елдерінде жыл сайын 170 мың жұп ажырасады екен. Еуропада үйлену оңай, ажырасу қиын. Мінезіміз жараспады, бұдан былай бірге тұра алмаймыз дейтін ерлі зайыптыларды сот бірден өз еркіне жібере салмайды. Ойлануға бір жыл уақыт береді. Қос тарап ортақ мәмілеге келіп, дау-дамайсыз қош айтысса жақсы. Әйтпесе іс бірнеше жылға созылады және ерлі зайыптылардың жүйкесімен бірге қалтасында жұқартады. 2000 еуродан басталатын адвокаттың қызметі істің қиындығына қарай өсе береді. Тағы бір кілтипан бар. Қарт құрлық елдерінде отбасының асыраушысы алиментті балаға да, оның анасына да төлеуге міндетті. Бала 25 жасқа толғанша, әйел тұрақты жұмысқа орналасқанша алып отырады. Асықпай 35-40 жаста отбасы құратын еуропалықтар заңды некеде ең көп дегенде 15 жыл тұрады. Ажырасуға ерлі зайыптылардың опасыздығы, бір-біріне деген сенімсіздік, психологиялық, қаржылық проблемалар себеп. Сосын әйелдер де, еркектер де еркіндікті қалайды. Және оңай ажырасу үшін қазір бәрі заңды некеден көрі азаматтық некеде тұрғанды жөн көреді. 1940 жылдары Еуропада балалардың тек 4% ғана заңсыз некеден туылса, бүгінде бұл көрсеткіш 70%-дан асты дейді әлеуметтанушы Пиветта Поль. 75 жастағы әжей зейнетте болса да әлі күнге әлеуметтік зерттеулерге қатысып, ақыл кеңес берумен айналысып жүр. Қазір қыздар некеден тыс немесе азаматтық некеде бала туса, соған қуанатын дәрежеге жеттік. Себебі әйелдер мансап қуып өзінің жар болу, бала сүю міндетін ұмытып барады. Еркектер әйелдің есебінен күн көруге намыстанбайды. Бұл нағыз қасірет. Ресейде әр 10 жұптың жетеуі ажырасады екен. Былтыр бір жылда 770 мың неке тіркеліп, 564 мың отбасы бұзылған. Ажырасуға көбіне әйелдер арыз береді. Отбасы институтын сақтап қалу мақсатында түрлі стратегиялар, бағдарламалар қабылданғанмен әзірге оң нәтиже жоқ. Керісінше, пандемия басталғалы үйленбей жатып айырылысуға шешім қабылдағандардың қатары көбейген. Соңғы жүргізілген әлеуметтік сауалнама әр 10-ші ресейліктің азаматтық некені қалайтынын көрсеткен. Неке институты әлсірей бастады. Қазір отбасылық құндылықтар жоғалды. Елдердің өзі азаматтық некені таңдайды. Еркектер отбасы үшін жауапкершілікті ұмытқан. Меніңше ажырасу қазіргідей оңай болмауы тиіс. Бірнеше жылға дейін созылса ойланар еді. Наталья 16 жасында тұрмысқа шыққан. Күйеуімен 4 рет ажырасып, соңында қайта қосылыпты. Балалар үшін де бақытсыз өмір кешіп, оған шыдаудың қажеті жоқ. Ал егер шын махаббат болса, онда барлық қиындыққа төзіп, отбасын сақтап қалуға барынды саласын. Біз жолдасымыз екеуміз түрлі сынақтан өтіп, бір-біріміздің қадірімізді түсіндік. Соңғы жылдары Түркияда да ақылға келіп ажырасудан аман қалған отбасылар саны артқан. Елдің статистика агенттігінің мәліметінше 2019 жылы 156 мыңнан аса жұп ажырасқан болса, 2020 жылы бұл көрсеткіш 13,8%-ға азайған. Дегенмен әлеуметтанушылар бүгінде заңды некеге тұратындардың қатары сиреп, азаматтық некені құп көретіндердің артқанын айтады. Себебі Түркияда ажырасу кезінде дүние мүліктің басым бөлігі әйел мен балаларда қалып, ер адам моральдық шығын ретінде 1 миллион теңгеге дейін айыппұл төлейді. Еркектердің заңды некеден қашуының сыры осы да. Бұрындары отбасы құрудың жауапкершілігі мол болатын. Ерлі зайыпты сол жауапкершілікті сезіну арқылы ажырасуға бармайтын. Қазір ешкім ешкімді мойындағысы келмейді. Меніңше жастар үйленер алдында барлық жағдайды өзара талқылай отырып шешіп алулар керек. Үйлену қаншалықты маңызды қадам болса, ажырасу одан да қиын, одан да маңызды екенін сезінулері қажет. Түркиялық әріптесінің пікірімен бельгиялық Пиветта Поль толықтай келіседі. Әлеуметтанушы қарт құрлықта бір жынысты некелер заңдастырылып, тіпті олардың бала сұрап алуына рұқсат беріліп жатқанына алаңдайды. Бұл заманның азғындағаны дейді ол. 40 жыл отасқан жарының өмірден озғанына 10 жыл өтсе де қария неке сақинасын саусағынан шешпепті. Өмірлік махаббат қана отбасы институтын сақтап қалады. Ал отбасы жоғалса, ұлт та, мораль да жоғалады дейді көпті көрген әжей. Нұрсұлу Қасым, Айдос Әшімұлы, Индира Бегайдар, Бауыржан Дүйсенбекұлы, мәселе. Заңды неке бұзылып жатқанын көрген адамның отбасылық өмірге қадам басудан аяқ тартатыны анық. Ол түсінікті де. Салдарынан біздің қоғамда сүрбойдақтар мен кәрі қыздар көбейіп барады дейді мамандар. Бұл да маңызды мәселе. Бүгін байқамаған кейіптансақ ертең салдарын еңсеруге әліміз келмей қалуы ықтимал.
Ендеше біз дәл осы қоғамда қызу талқыланатын тақырыпты ашып айту міндетін Марина Абдуллаға тапсырған едік. Қазір тікелей эфир қосайық. Міне, Марина, ал, тізгін өзіңде айта ғой. Көңілің жақсы ғой. Рахмет, Нартай аға, 20-шы ғасырдың екінші жартысында әрбір өңірде осындай биалаңдары кездесетін. Бұл жерде танысып, табыстыру үшін жастардың басын қосу үшін әрбір өңірлерде ұйымдастырылады. Бұл жердегі жандар осы жерде қол ұстасып билеген жұптардың тойына келетін шақыру билетті асыға күтеді екен. Ол кезде сұр бойдақтар мен кәрі қыздар сирек кездесетін. Ал қазіргі жастар неге үйленбей жүр? Қыздар жігіттерге сенбейді, жігіттер қыздарға сенбейді дегендей. Сенбейтін себебі айналасында көріп жүр. Неше түрлі өмір мысалдарын көріп жүр. Кезінде жап-жақсы жігіт болып жүрген адамнан жақсы әке шыға қалған жоқ. Отбасын қарым-қатынасын дұрыс сақтап, ары қарай алып кете алған жоқ. Жап-жақсы қыз көрінген қыздар отбасын ол да сақтап қалған жоқ. Өзінің таңдап жүрген қызы жігіті болса да күмәнданыңқырап, ертең осыдан жақсы әйел шыға ма, жақсы күйеу шыға ма, жауапкершілік алай деп біраз сынап жүріп қалады. Жүрген сайын уақыт өте береді. Жасыратыны жоқ, біздің қоғамда серігін күтіп сарғайып жүрген қыз жетерлік. Бейресми ақпарат бойынша олардың саны 400 мыңдан асады. Бүгінгі арулар неліктен жар болуға асықпайды? Сенбейді, жаңа ер балалар бізді күйеуге шықсақ асырай алмайды дейді. Бір жағынан қарап отырсаң, оның да ақиқаты бар. Расында да қыз бала шыққаннан кейін, расында да бір еті тірі, жанұясына ие болатын, кішкентай отанына ие болатын, сонда ер балаға күйеуге шыққысы келеді. А қазір ер балаларымыз қандай? Мен алақанымызға салып отырған, мәпелеп отырған, жаным күнім деп отырған ер балалар. Қайсы қыздан сұрасаң, мен бір тоғызыңыз күтіп отырмын. Бір қызметім өсейін деп жатыр. Маған карьера береді дейді. Оның үстіне есейіп бара жатқаннан кейін астындағы жас қыздар өсіп кетіп жатыр, аналар қартайып бара жатыр. Қоғам белсендісі Ырза Тұрсынзаданың айтуынша, әрбір бойжеткен ерте тұрмысқа шығып, отбасылы өмірге қамдануы қажет. Қызметтен нығмет іздеп жүргенде қыз баласы ана тану жасынан асып кетуі мүмкін. Құдай-ау, бүйткен жаңа қызметті қайтем, бүйткен ілімді қайтем, білімді қайтем, егерде жеке әйел ретінде жаратылсың, Алла берген жаратылсың, әйел ретінде сен құрсақ көтер алмадың. Сен ол бақытты сен басыңнан кешіре алмадың. Күйеуге шығып жаңағы жар бола алмадың, ене бола алмадың, апа бола алмадың. Жер бетінде берген ғұмырыңды жалғыз басты болып өтсең соның несі бақыт? Бұл тақырыпқа келгенде қоғамның пікірі қарсы айырылады. Бір тобы қыздарды ерте тұрмысқа беру керек десе, енді бірі асықпай байыппен шешім қабылдауға жетеді. Себебі бүгінгі қоғам қателікті кешірмейді. Жалпы егер ұлтымды түзегің келсе, бесігімді түзе дейді, ал бесік ана арқылы түзеледі. Соның ішінде қыздардың, аналардың көңілі дұрыс болуы, жайлы болуы, алаңдамауы, жыламауы, ол осы отбасына деген саналы қадамнан шығады. Себебі көп қыздар ерте тұрмыс құрып, енді көп аймақта, ауылдарда тіпті 15, 16, 18-ден бастап құрып жатады. Бұл оң-солын танымаған қыздар. Ал егер қыз бала білімін алып, оны іске асырып, өзін бір тұлға ретінде көріп барып, кейін міне мен жұмыстан шаршадым, енді отбасы болғым келеді, бала сүйгім келеді деген бір сағынышпен, бір арманмен қол жеткізсе, соған менше ол отбасы да қадірлі. Бірақ бұл қыз балалар тұрмысқа шыққысы келмейді дегенді білдірмейді. Сұраудың бар екенін әлеуметтік желіде мен тұрмысқа шығудың құпиясымен бөлісемін, сені келін қылуға тәрбиелеп беремін, бізге келген қыздардың бәрі өз жұбын тауып жатыр деген психологтардың көптігінен байқауға болады. Өкініштісі қара басының қамын ойлаған ақылшы сымақтарға алданып қалатын қыздар да аз емес. Жалған психологтардың әртүрлі қорқынышты, ойда жоқ проблемаларды шығарып, қорқытып, үркітіп жіберетінде жағдайлары бар. Ол үшін сен олай ет, бұлай ет, адамды әкешен кешіру техникасын жаса, сен оның психосоматикасын анықтауын керек, содан соң ойдан жасалған расстановка тағы басқа сияқты жалған техникаларды ұсынап, солардың соңында жүріп, соны жасай берсем, жасай берсем, бір жігіт өзі келіп, ақбозатқа мініп келіп алып кетеді дегенге алданып жүріп, қыздардың да уақыты өте береді. Ұлынан ұлық кеткен қоғамның қызынан да қылық кеткен. Бүгінде ер азаматтар
оларды дуа дейтін көленкелік ішпен бауырап, арбаба алғысы келетін сылқымдарды. Қыз балалар жігітті не үшін дуалап алғысы келеді? Біріншіден өзіне сенбейді. Ол жігітті өзінің болмысымен, жан дүниесімен, сұлулығымен, сүйкімділігімен, мінез-құлқымен қарата алмайтынына көзі жетеді. Көзі жетеді де, өзі сол жігітке сай болғысы келіп, соған ұмтылудың орнына оның басын айналдырып алып, дуамен тағы басқа жолмен жар етуді көздейтін, бұл өзі ойдың таяздығының белгісі. Сондай да қыздар кездеседі. Өкінішке орай қыздар бұл мәселемен көбірек айналысады. Әке көрген уақ жанар, шеше көрген тон пішер. Жылдан жылға бұл мақалдың қадірі кетіп жатқандай. Өкінішке орай арамызда келіні мен қызын кесімді сөз айтып, жөнді жолға салатын аналар азайып бара жатыр. Біздің мақсат біреуге айып тағу емес, көрерменге ой салу. Қазақтың әрбір ұлы ұяға, қызы қияға қонса екен дейміз. Өз дегендеріне қосылып, бақытты өмір сүрсін. Марина Абдулла, Дәулетбек Абдырахманов, мәселе. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі бүгінгі тікелей эфир осымен тәмәм. Келесі сенбіде дәл осы уақытта, дәл осы жерде қайта жолыққанша дейміз. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыздар болады, қаперіңізде болсын. Мәселе ақылмен емес, ақылмен шешіледі.